сәлеметсіңдер ме балалар сіздерді көргеніме қуаныштымын онлайн мектепке қош келдіңдер бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шарға ұқсас денелер бүгінгі сабақтан білетініңіз ғаламшар туралы қызықты мәлімет білесіз астрономия ғылымына байланысты жаңа сөздермен танысасыз сіздің менгеретініңіз ғаламшарлардың атауымен танысасыз жаңа сөздерден сөйлем құрастыруды үйренесіз бүгінгі тақырыптың жаңа сөздермен танысайық ғаламшар дөңгелек ұқсас телескоп ірі ұсақ тартылыс күші тозаң енді сөздерді дұрыс қайталаймыз ғаламшар дөңгелек телескоп ұсақ ірі Балылар, ғаламшарлар неге ұқсайды пішіні қандай олардың әрине пішіні дөңгелек шарға ұқсайды екен иә келесі алдымызда диалог берілген диалогты дұрыстап тыңдаймыз сәлем қуаныш туған күнің құтты болсын рақмет бақыт екеуің маған келіңдер әкем телескоп сыйлады ғаламшарларды қараймыз керемет сыйлық қазір бақытқа қайтамын! алақай менің достарым келеді енді осы диалогтан жаңа сөздерді табамыз қандай жаңа сөздер бар ішінде әрине ішінде телескоп ғаламшар сөздері бар екен алдымызда ғаламшарлардың атауы мен олар туралы қызықты мәліметтер берілген сөйлемдерді менімен -мен бірге дауыстап оқимыз күнге ең жақын тұрған ғаламшар меркурий күнді санамағанда екінші ғаламшар шолпан шолпаннан кейін жер ғаламшары тұр төртінші тұрған ғаламшар қызыл жұлдыз күнді санамағанда бесінші тұрған есек қырған күнге біраз алыс тұрған алтыншы ғаламшар қоңырқай уран күннен алыс орналасқан ол жетінші болып тұр күннен ең алыс тұрған ғаламшар нептун сөйлемдерде балалар ғаламшарлардың атауын білеміз бе көрдік пе әрине сегіз ғаламшардың атауы меркурий шолпан жер қызыл жұлдыз қырған, қоңырқай уран және нептун енді осы сөйлемдер бойынша сұрақтарға жауап береміз бірінші сұрақ қай ғаламшар күнге ең жақын орналасқан екінші қай ғаламшар күннен біраз алыс орналасқан қай ғаламшар күннен ең алыс орналасқан және де ғаламшар неге ұқсайды іздейміз балалар сөйлемдерді мұқият қараймыз жауаптарын табамыз жауаптарын таптық па ендеше тексерейік бірінші күнге ең жақын тұрған ғаламшар меркурий екен екінші күннен біраз алыс тұрған алтыншы ғаламшар қоңырқай үшінші күннен ең алыс тұрған ғаламшар нептун және де соңғы сұрағымыз ғаламшар шарға ақсайды. тамаша балалар жауаптарың дұрыс деген ойдамын келесі тапсырмамыз алдарыңда сөйлемдерге сәйкес мағынасы келетін сөздерді табамыз бірінші ғаламшарлар әлемі орналасқан аймағы ғаламшарларды зерттейтін адам ғаламшарлардың айналасында болатын ұсақ денелер ғаламшарлардың өзгерісін бақылау салыстыру жазу жұмыстары ғаламшарларды күннің магнит сияқты өзіне тартуы жауаптарын табамыз тозаң астроном зерттеу кеңістік сәйкес келетін сөзді табамыз енді жауаптарымен салыстырайық бірінші ғаламшарлар әлемі оның орналасқан аймағы кеңістік екен келесі ғаламшарларды зерттейтін адам ол кім екен әрине астроном ғаламшарлардың айналасында болатын ұсақ денелер тозаң ғаламшарлардың өзгерісін бақылау салыстыру жазу жұмыстары ол зерттеу ғаламшарларды күннің магнит сияқты өзіне тартуы бұл тартылыс күші екен тамаша балалар келесі тапсырмамызға назар аударайық қарсы мағыналы және мәндес мағыналы сөздерді табуымыз керек қажетті сөздер өзге сопақ ғалам ақпарат қарсы мағыналы сөздер дөңгелек және ұқсас сөзінің қарсы мағынасын табамыз ал мәлімет әлем сөзінің мәндес мағыналарын табамыз дұрыс орналастырамыз жауаптарын таптық па ендеше тексерейік қарсы мағыналы сөздер дөңгелек сопақ ұқсас өзге болады екен келесі мәнде сөздер мәлімет ақпарат және де әлем ғалам екен тамаша келесі тапсырмамыз суреттерді атауымен сәйкестендіріңіз суреттердің атауын еске түсіреміз балалар алдымызда зымыран аспан телескоп және ғаламшар берген бастаймыз жауаптарымыз дайын ба енді тексереміз бірінші суретте телескоп екінші зымыран үшінші ғаламшар және соңғы суретіміз аспан екен тамаша балалар сонымен бүгін бүгінгі сабақтан балалар шарға ұқсас дене не екен білеміз демек ғаламшарларымыз шарға ұқсайды екен неше ғаламшарымыз бар әрине сегіз ғаламшарымыз бар үйде балалар ғаламшарлардың атауын және жаңа сөздерді қайталаймыз сабағымыз аяқталды сау болыңдар